Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Есен саумысыздар, құрметті көрермендер. Ақпараттық танымдық қайырлы таң сазды бағдарламасы сіздердің назарларыңызды. Бүгін дүйсенбі, тамыздың 24-ті. Бүгінгі хабарымызда анасы мен қызының арасындағы іс түгуден болған шеберлік дәрістерін тамашалап. Керек кеңес айдарында әшеке бұйымдар жасауды үйреніп. Әлемдегі қызықты әрі тартымды жаңалықтарға назар аударамыз. Қайырлы таң қазақ елі. Қайырлы таң қазақтың байтақ мекені. Ерлан, сендер осы мектепте ақын Сырбай Мәуленовтың менің республикам деген өлеңін жаттадыңдар ма? Әрине жаттадық. Сырбай ақынның өлеңін біз ғана емес, мектепте оқыған барлық оқушылар жатқа білуі тиіс. Білесің бе, мен осы өлеңді оқығанда кеудемді бір мақтаныш сезімі кернейді. Бәрекелді оле. Тауды көрсең күн көзімен таласқан, аспан көрсең ай мен күнге жол ашқан, менің байтақ республикам таулары, менің көгім мөлдіреген сол аспан. Қызыл бұлттай көрсең ой қырдың гүлдерін, көрсең ашық алатаудың күндерін, жерінде гүл көгінде күн бір жүзген ұлан байтақ республикам бұл менің. Қандай керемет өлең. Әрекелді. Қазір мектеп оқушылары да осы өлеңді жаттап, оның мағынасына мән берсе жаман болмас еді. Иә, бәрімізді асыл армандарымызға қанаттандырған жаңа күн елімізге жақсылық әкелсін ағайын. Біз хабарымызды ізгі тілекпен ары қарай жалғастырамыз. Армысың арайлы таң. Адам өмірінің, адамның тіршілігінде таңның маңызы өте зор. Әрбір таңды адам қуанышпен қарсы алу керек. Күндізгі күйбең тірліктен шаршап, түні бойы тыныққанын арайлы таңды көргенде адам үлкен қуанышқа бөленеді. Бұл таңның да әртүрлі таң бар. Таңның жаңа атқаны, күннің батқаны адам үшін үлкен мәні бар дүние. Таң атқан кезде жағы әсіресе бұл біздің қазақ елінің азаттық таңы болғай, азаттық мәңгі болғай, қазақ елі мәңгілік ел болғай. Енді ғана қатарымызға қосылған көрермендерімізге тағы да қайырлы таң дейміз. Енді 24-ші тамыздың маңызды мәдени оқиғаларын есімізге түсіріп көрсек. 1996 жылы Алматы облысы Жамбыл ауданының Қаракестек ауылында ақын Сүйімбай Аронұлының әдеби мемориалдық мұражайы өз жұмысын бастаған екен. 1998 жылы Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен композитор Нұрғиса Тілендиевке халық қаһарманы атағы берілгені бәріміздің есімізде. Ал 2005 жылы 24 тамызда Қазақстанның көрнекті қайраткері Иманғали Тасмағамбетовтың «Кентавры Великий Степи» атты кітабы Мәскеуде өткен тыйымды елдерінің кітап өнері атты екінші халықаралық көрмесінен бас жүлдені қанжығалап қайтқан екен. Ерлан, жалпы қазіргі өмірді ғаламторсыз елестету мүмкін емес қой. Ғаламтордан көп жақсы нәрсені іздеп тауып, үйренуге болады. Әрине үйренуге болады. Мен де жақында ғаламтордың пайдалы жағын кәдімгідей өзіме бір сынап көрдім десем де болады. Өйткені ғаламторды ақтарып отырып, үйдегі бұзылып қалған кір жуғыш мәшинені өзім жөндеп алдым. Қыздарға да мысалы ғаламтордан түрлі тағам пісіруді, дәмді кондитерлік өнімдерді дайындауды, тіпті іс тігуді де үйренуге болады. Біздің әріптестеріміз дайындаған келесі сюжет іс тігуден өткен шеберлік дәрісі жайлы екен. Экраннан алыстамаңыздар. Тігін қолөнер ұғымында ауқымды орын алады. Инеге жіпті сабақтай білу бәрінің қолынан келсе де, күрделі жұмысты бастау үшін белгілі деңгейде білім керек. Осы орайда тігін әлемі креативтік орталығы қыз-келіншектер мен аналарға арнайы шеберлік сабағын ұйымдастырды. Қатысушылар тігін өнерінің қыр-сыры мен ескеруге тиіс ережелері туралы мол мағлұмат алды. Өнер сабағын осы орталықтың шебері Ирина Жеменева жүргізді. Бұл жолы біз ұлы ойыншығын тігу технологиясымен таныстырамыз. Шеберлік сабағының бағдарламасы аса күрделі емес. Жұмыс барысы қауіпсіз әрі жеңіл. Яғни бұл істі ересектермен қатар жас балалар да оңай атқара алады. Сол себепті біз аналарымен бірге балаларын да шақырдық. Соңында әрбір қатысушы дайындаған бұйымдарын өздерімен бірге алып кетуіне болады. Мұны біреуге сыйға тартуға немесе балалар ойыншығы ретінде қолдануға болады. Әке көрген оқ жонар, ана көрген тон пішер деген аталы сөзге сүйенсек, қазақ көрпе көктеп киім тігуге қыз балаларды жастайынан баулыған. Мына көрініске қарап, бұл үрдістің әлі күнге дейін маңызын жоғалтпағанын байқаймыз. Қыздарын әдейілеп осы жерге ертіп келген аналар өз перзенттерін өнегелі іске бейімдеуді көздейді.
Мұндай шеберлік сабақтарының өткізілуі өте дұрыс деп санаймын. Бұл біздің балаларымыздың дұрыс бағыт алуына, өз жолын таңдауына үлкен көмегін тигізеді. Қазіргі заманда балаларымыздың зиянды әдетке бой алдырмай, өзінше айналысатын ісі болғанын қалаймын. Мен қыз тәрбиелеп отырған анамын, ал тігін өнерін меңгеру әрбір қыз балаға тән әрі өте пайдалы. Тігін өнерін жаңадан игеріп жүргендер мен үйренуге ниет білдірген жандар үшін бұл сабақ үлкен істің бастауы болмақ. Бұрын соңды бұл өнерге аса қызығушылық танытып, бойын құлшыныс билегендердің енді қиялына қанат біткендей. Тамызда аяқталып келеді. Күзде Алматының мәдени өмірі жандана түсетіні бәрімізге белгілі. Иә, түрлі музыка аспаптарының дүбірімен әдемі шаһарды әсерлі әуенге бөлейтін оркестрлер шеруі басталады. Жаңа театр маусымының ашылуына да аз қалды. Жаз бойы балет, опера, драма қойылымдарын сағынған көрермендер үшін бұл керемет өнер мерекесімен пара-пар. Дұрыс айтасың. Бүгін Мұхтар Әуезов атындағы Академиялық драма театры биылғы жаңа театр маусымын қандай қойылымдармен бастайтынын білу үшін аталмыш театрдың қоюшы режиссері Алма Кәкішеваны студиямызға арнайы шақырып отырмыз. Қайырлы таң, Алма ханым. Қош келдіңіз. Жазғы демалыс қалай өтті? Енді жұмысқа, театрыңызға жаңа идеялармен, тың бастамалармен оралатын шығарсыз. Әрине. Жазғы демалыс деген біз ұзақ күтеміз, бір жыл бойы. Өйткені бір жыл бойы біздің бүкіл өміріміз сол театрдың ішінде өтеді. Кәдімгідей үлкен жұмыстармен, оның ішінде творчество жұмыспен байланысты болғаннан кейін. Мен енді жазғы өзімнің демалысымның барын жақсы өткіздім деп ойлаймын. Өйткені өзімнің еліме бардым, Баянауылға, Жасыбайға бардым, тастармен сырластым десем болады. Кәдімгі бір жаңаша көзқараспен. Кейбір жерлердің құпияларын қарадым. Мысалы, Қоңыраулие деген жер бар екен, керемет. Бір Еншекен ағамыз көп жерді түсірген ғой негізі Баянауылдың, бірақ сондай бір керемет жер бар екен әрине. Мен соны бір мистикалық тұрғыда көрдім. Үлкен фильмдерге бір таптырмайтын панорама болатын жерлер бар екен. Яғни шабыттанып, әбден демалып, көрермендерді таң қалдыруға дайын болып тұрсыз ғой. Енді таң қалдыру ол өте қиын қазіргі адамдарды, бірақ таң қалдыру керек деп ойлаймын. Бәрекелді. Биылғы театр маусымына енді бір қызу дайындық жүріп жатқан шығар қазір театрда. Иә, біздің театрымыздың үлкен бір ойлаймын, бір құлашын кең жайып сондай бір рухтанатын кезеңі деп ойлаймын. Бұл біздің хандықтың 555 жылдығына дайындық, жылдығына дайындық. Өйткен себебі бұл рухани дүние, бізге өте жақын дүние, тарихи дүние. Сондықтан Жабал Ерғалиевтің біз қилы жол деген пьесасы бойынша үлкен проект жасап отырмыз. Проект деп атайық енді, қазір сөйтіп айтылады ғой өзі негізі. Ол Алматы қаласында да, Астанада да, онан кейін Тараз қаласында үш жерде өтетін деп белгілеген үлкен жоспар тұр алдымызда. Әрине келесі жылы жұмысқа кірістік. Үлкен біздің театр үшін үлкен сынау. Бүкіл актерлар, үлкен ағаларымыздан бастап кеше келген балаларға дейін осы спектакльге жұмып кірісіп кетті. Ол бүкіл режиссерлар құрамы қойып отыр, оны әрбір блокқа бөліп алып, негізгі енді түйінін жасайтын біздің өзіміздің талантты актерымыз, біздің театрымыздың өтесі режиссерымыз Абакір Рахимов. Негізі проектіге Есенгелді Тұяқов, осы екі адам үлкен көп жұмыс істеп жатыр. Актерский, режиссерский жағынан и мына суретші ретінде. Жаңа маусымда құпия болмаса қандай қойылыммен ашпақшысыздар? Біз енді жылда жаңа маусымды өзі жаңа дүниемен ашу болар, ондай енді құпия болмаса. Негіз біз енді Әуезов театр болғаннан кейін бізде үлкен Абай бар. Сондықтан ағамыздың ұлы жазушымыздың аруағы бізде өлдеп тұрады, біздің театрда. Сондықтан осы көп
уақыттан бері бізде сол традиция болып келе жатыр. Әрине біз ауызпен ашуға тұрсақ. Бұл да сол дәстүр жалғасын табады дейсіз ғой. Жалпы Алма ханым, өзіңіз биыл қанша спектакльге режиссер ретінде қатысасыз? Енді қазір осы қилы жолға да қатысамыз. Бұл үлкен проект болғаннан кейін оның әртүрлі блоктарында жұмыс істейміз. Ол жаңағы тек қана сахналық формасы емес, бұның стадиондық формасы бар. Ол өте қиын. Спектакльді жалпы стадионда ойнау деген абсурд бір жағынан. Но бірақ сол формаға келтіріп біз жасауымыз керек. Оның ішінде киноның да элементтері болады, экшн болу керек ол енді. Театральный сонда формасы табылып, бүкіл ұжым жұмыс істегеннен кейін. Одан кейін армия қосылады оған, кәдімгі атаскер болады, кәдімгідей. Мен бәрі секретті айтып қоймайын енді, қияларда сондай бір үлкен батальный дүние болатын сияқты деп ойлаймын. Ол енді бізге Тараз қаласында өтетін. Негізгі қазір уже бүгіннен бастап, сағат 11-ден бастап пойызға отырып, өсіп жатып кетіп бара жатыр Астанаға. 11-де өтетін шараға біздің театр Керей мен Жәнібектің хан көтерілген тура сол көріністі жасайды. 11 минуттық, 10 минуттық. Сол үшін біздің бүкіл актерлар құрама сол жаққа бүгіннен бастап сапарға шықты. Бәрекелік жолдарыңыз болсын. Осы кейін кезде біздің театрларымызға шетелдік режиссерларды шақырып бір тәжірибе алмасу бір жақсы үрдіс болып келе жатыр ғой. Сол шетелдік режиссерлердің бір осы Әуезов театрына шақырылған қай режиссердің қойылымы өзіңізге бір ерекше ұнады? Бізде Птушкина деген кісі кеп Отеллоны қойды. Бұдан бір жыл бұрын, бір жарым жыл бұрын. Оның кейін Байкс. Бұл кісі қорқытты қойды. Меніңше жаңа әкелген леп, жаңа келген дүние, әрине ол сынға да ұшырауы мүмкін, біреулерге ұнамады, қабылдамауы мүмкін. Енді тез қабылдау өнерді, ол енді ондай болмайды өнерде. Тез қабылдау деген. Жақсы жаман деп айта салатын пікір ол меніңше ойлаймын дұрыс емес. Бұл режиссерлардың келгені дұрыс деп ойлаймын. Өйткені сіз өзіңіз қаншалықты дәрежеде жүрсіз өнер әлемінде. Сол жағынан өзіңіздің биіктігіңізді, жетпей жатқан жерлеріңізді байқасыздар. Бұл да ілім, бұл да кәдімгідей жарыс, іштегі жарыс режиссерлардың. Оның алатын дүниесі де бар, алмайтын дүниесі де бар. Қосатын дүниелеріңіз бар. Бізде вообще Әуезов театрында, мен ойлаймын, біздің өзіміздің режиссерлар құрамы өте, қалай айтсам екен, өте творчестволық қатынас жасайды бәрімен. Мысалы, Вайкус келгенде біздер репетициясында отырды ол кісінің. Сосын кейбір қиналғанда қалай, енді әр сахна өзі қиналсыз ол тұрмайтын дүние. Адамның ойы да ол кісі бір, мысалы, өзінің басқа Европасында болса, ол кісі өзін еркін сезінері. Қазіргі мына бізге келген кезде де ол кісінің қиналыстары көп болды. Кәдімгідей, өйткені бұл басқа дүние, басқа әлем. Бұл түркі әлемі. Оның бер жағында қорқып, кәдімгідей, Еранбек ағамыздың да тілін білесіздер қаншалықты өте сондай әртіс үшінде, режиссер үшінде. Оның көркемдік деңгейінің сондықтан ол кісінде біз отырып репетицияларында өзіміздің қалай бізден сұрады ол кісі, қалай осыны, қалай воспринимать етесіңдер деп. Сонда біз өзіміздің мнениемізді айттық отырып. Ол кісі әрине керемет қуанды оған. Өйткені ондай да көмектесу керек. Егер сіз сондай жағдайда отырған кезде, өзіңіз бір қиналып, мысалы, ол кісі дулыға мен көп жұмыс істеді Ақмолда мен. Енді дулыға өзі со режиссер болады ғой, өзінің роліне соавтор болады. Сондықтан өте тандем болды, кәдімгі творчестволық тандем. Ол кісі де бізден көп зат алды ғой деймін, біздің музыкадан. Әрине, өздерінің құпиялары болады режиссурада, аша бермейтін, айтыла бермейтін. Бірақ мен ойлаймын, дұрыс ол. Өйткені әлем бұл театр өнері, жалпы творчестволық, жалпы жасампаздың өнер, ол алыс болай болу керек. Сіздер барып қойу, біз сонда талған биік болады. Біздің театр үшін, жалпы Қазақстан театр үшін ол өте аз. Бір-екі режиссердің келіп қойғаны, әлі бір-екі кинорежиссердің келіп қойғаны. Бұл үлкен бір керуен болу керек өнер деген.
бұнда бәрі ұштасып жату керек. Сонда сіз экспериментал жұмыстың қаншалықты керектігін, бір көзқарастың қаншалықты керек екенін сол кезде түсінесіз. Сол үшін фестивальдер құрылады ғой. Жалпы шетелден келетін режиссерлардан басқа соңғы кездері Мұхтар Әуезов театрында ағылшын тілінде қойылымдарды қоятын болды. Сіздің осыған қатысты көзқарасыңыз қандай? Жалпы біздің актерлерге басқа тілде, ағылшын тілінде сезімді, ойды жеткізу қиын емес пе? Енді сіз европеец емессіз ғой. Сіз үш уақытта ағылшын бола алмайсыз. Мен Алла Тағала қазақ қылып жаратқаннан кейін мен ағылшын бола алмаймын. Бірақ өнердің ең сұмдық қасиеті бұған тілдің аса кейбір кездерде қажет емес сияқты болып қалады. Өйткені бұнда әрекет көп болады. Әрекет арқылы мысалы көп дүниені, мысалы сіздер көкіліне театрларға барасыздар, тұрсевая кукла деген болады, сол сөйлемей-ақ бәрін айтып тұрады. Адамның қолы соншалықты санаға қалай әсер ететін. Сонда бұл енді мен ойлаймын бір еркеннен жасалған дүние емес. Біздің жалпы тілге деген мынау қазақ тілі, орыс тілі, біз қатты қазақ, жалпы қазақ тілге өте жақын. Осы ағылшынды қалай меңгерер екен, қалай жеткізер екен деген сондай бір онан кейін ағылшын тілінде ойнаса үлкен ареналарға шығады, спектакльдер деген ұғыммен жаса, жақсы позитивті дүниемен жасалған зат бұл. Сондықтан енді біздің әртістердің мұны меңгеру өте бір жағынан қиын болды, бір жағынан басында меңгерген тіліміз келмейді деген пікірлер болды, қиналды, бірақ мұғалімдер жаңағы өте қызық процестер болады. Мен өзім қатысқан жоқпын. Мен өзім әрине ағылшынды білмегенім әрине өкінемін. Біз мектепте неміс тілін оқығанбыз. Сіз айтып отырған мәселелер режиссураға да қатысты ма? Мысалға жаңағы сіз айтып отырған Әуезов театрына келген екі режиссер бір енді қазақ дүниетанымды, қазақтың бір ішіндегі бір қалтарыстарындағы дүниелерді, ішкі сезімдерін біле бермейді ғой. Осыны жеткізуде бір қандай қиындықтар болды? Бұған енді өте қиындықтар көп болған болу керек, бірақ ол жағынан біздің әртістер шебер ғой. Актерларымыз алып кетті дейсің. Актерлар алып кетеді. Бірақ мен ойлаймын, қазақ деген әлемді, қазақ театрын өнерін оларға білу, осыған дейін басқа көзқарас болуы мүмкін. Онан кейін өзі ішіне кіріп жұмыс дегенде ол кісілердің көзқарасы басқа болды. Енді әрине мен ол кісімен сырласып бір отырған жоқ, бірақ ол кісінің жалпы айтылған сөздерінен, жалпы театрға спектакльдерді көруінен мен байқағаным өзіне жаңалық ашты ма деп ойлаймын. Жалпы түрк әлемінің, жалпы қазақтың кім екенін ол кісі бұрын білмесе енді біліп кеткен шығар деп ойлаймын. Бәрекелді. Алма ханым, сынды қалай қабылдайсыз? Жақсы сын болса, жаңа айтып кеттік қой, сізге ой салатын, сіздің санаңызға бір керемет өзгерістер әкелетін сындар болса, мен оған жақсы қараймын. Енді мені адам ретінде ұнатпайтын адам болуы мүмкін. Сондықтан жақсы жаман деп айтасыз, ондай сынды мен де қабылдамаймын. Маған профессионалды түрде сын айтатын болса, әрине сынсыз мін түзелмейді дейді. Мін деген бәрімізде көп. Оның бір жағында творчестволық өнер өте нәзік өнер. Оған сын айтудың өзі өте қиын. Егер сын айтқыңыз келсе, менімен бірге отыруыңыз керек. Бүкіл сол процесті көруіңіз керек қойылып жатқан спектакльді. Қаншалықты бұның өмір, сол кездегі өмірді сол сахнадағы әртіс пен режиссер ғана біледі. Не болып жатқан. Сондықтан ол өте құпия өнер. Құпиясы көп, сондықтан қалай айтсам екен, түсінбеушіліктің де көп болған сондықтан. Бірақ құпия болу керек, құпия болмаса өнердің. Алма ханым, біздің елімізде жыл сайын театрлер фестивалі өтеді. Осы шара еліміздің өнері мен мәдениетін дамытуға да әсер ететін шығар, иә, осы жайында айтып берсеңіз. Фестиваль деген енді ол жарыстар ғой, рухани жарыстар, жаңағы творчестволық жарыстар. Мысалы біздің театр Коне қаласына жылда барады, түркі тілдес. Мен өзімде болдым Түркияда, басқаша қалыптасқан. Енді сонда керемет бір масштабный кәдімгідей, ол фестивальдің болғаны қызық қой сон. Әр спектакльдерді көресіз, әр тілдің жалпы, мысалы гагауздардың тілінің бізге керемет ұқсастығы.
кіп кішкентай Молдавиядағы ел ғой. Бірақ түркі сол ұйымдастырып отырған сол кездегі Тамирис ханым болатын, сол кісінің мына мен үлкен несіне таң қалдым. И өзінің түркі тілді селдерге деген махаббат қаншақ сол кішкентай гагаузын спектакльден де сонда бір үлкен бір масштабқа жетіп тұрған жоқ, бірақ сол елге деген махаббатты, мен түркі тілді селдердің тіліне деген жанашырлығы мен таң қалдырды. Ол да керек бізге. Сол Татарстанға барып келді Қорқыт пен біздің театр. Әрине, ол жерде де үлкен фестиваль болады. Белоруссияға барды. Меніңше фестивальдерге бару театрдың қаншалықты дәрежесін көрсетеді, өскен ол көп болу керек. Фестивальден бас алмау керек театрлар. Онсыз болмайды. Сонда ғана біздің өз сонан кейін іріктеліп шығады өз. Кімнің қаншалықты керекті театр әлемінде. Алма ханым, енді театрда драма бар, театрда енді бәрі бар ғой, трагедияда, комедияда. Ал өзіңізге бір режиссер ретінде қайсы жанр ыңғайлы? Жақын. Мен өзім мистиканы жақсы көрем. Мынау эксперименталды дүниелерді жақсы көрем. Үлкен себебі жаңа бір Малевичтің сөзін естіп көріп қалдым осы жерден. Маған сол модерн жаңағыдай арто жаңағы көп біз. Ол вообще жалпы мен ойлаймын енді эксперимент керек. Онсыз біздің әлемдегі әйгілі болған ұстаз керемет режиссерлардың барлығы эксперимент жасаған. Қалай енді онсыз болмайды. Бірақ ол эксперимент үшін жасалып отырған жоқ қой. Жаңа формалар табу үшін. Чайкада да айтады ғой, тепл, жаңа форма керек дейді. Егер сіз бір тоқтап қалған су сияқты болып бір өнердің жағасына келгенде соны ғана қабылдайтын ары қарай. Мысалы, бүгінгі қойған спектакль ол саған бір ол ұмытылу керек. Сізге жаңадан басқа бір уже ол мысалы мен бір қойған спектакльді екінші рет қойғым келмейді. Өйткені ол этап өтіп кетті мені. Енді маған мен сол арқылы тағы бір дене тауып алдым. Тағы бір маған бір бұзық келді ана жақтан. Мен соны жасауым керек. Ол біткеннен кейін тағы басталады. Басқа сөйтіп мына творчествоның адамы бір анау не тыққан сияқты өзіңді. Басқа уровеньге кетіп қалуыңыз керек. Сонда сіз анау жердегі болып жатқан жағдайларға аса көп мән бермейсіз. Өйткені одан жұлынып қалдыңыз ғой. Сіз сонда сізге керемет көмектеседі. Енді мына жалпы табиғат сізге өте жанашыр болып сол кезде. Не оқитын кітабыңыз алдыңыз, бір киоскаға барып қарап тұрсаңыз, сол жердегі бір затты бессознательно аласыз. Бірақ ол саған керек болып тұрады. Сондықтан сол поляда жүрсіз, сол творчестволық поляда. Сондықтан сонымен қызық. Сонымен сіз босқа өтпейтін білесіз өміріңізді. Сонда сізге өте көп ештеңе керек емес сияқты сондай кезде. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Өзіңізге тек қана жақсылық, амандық, саулық тілейміз. Мұхтар Әуезов театрының ұжымы әрқашан көрермендердің ыстық ықыласына бөлене берсін. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театрының қоюшы режиссері Алма Кәкішева. Ал біз хабарымызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Таяуда Алматының Вернисаж галереясында қағаз қиындылары арқылы жасалатын жапондық қолөнер бұйымдарының көрмесі өтті. Иә, дайын әртүрлі мазмұндағы суреттерді өткір пышақпен кесіп жасайды. Көрмені көріп мен де қатты таң қалдым. Оларды жасау бір қарағанда оңай сияқты көрінуі мүмкін, бірақ ол дәлдікті, шеберлікті қажет етеді. Сондай нәзік гүл шоқтарын адамның түрлі образдары бейнелері мен ою өрнектердің нәзік кескіндерін кесу оңай емес. Ол үшін көзің жақсы көруі тиіс. Оны жай қиып шығу аздық етеді. Адамда көркемдікті көре білетін қабілет болу керек. Дұрыс айтасың. Бойында ондай ерекше қабілет бар адамдар бәрінде өзі жасап тігіп алады. Ольга, біздің әріптесіміз Арайлым Жолдасбаева бүгіннен бастап Керек кеңес атты айдарда тұрақты түрде жүргізіп тұратын болады. Онда біздің көрермендеріміз түрлі әшекелерді, әдемілік үшін қажет бұйымдарды жасауды үйренеді. Қайырлы
Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Бүгін біз сіздермен керек кеңес айдарында қыз-келіншектердің тәж тәрізді әшекейлі бұйымын жасауды үйренеміз. Мен сіздерге бұл бұйымның екі түрін көрсетемін. Біріншісі заманауи үлгідегі кестелі матадан дайындалған түрі болса, екіншісі ұлттық үлгідегі нұсқасы. Олай болса, мен сіздерге керекті құралдарды атап өтейін. Бұл үшін бізге арнайы алдын ала дайындалған доға тәрізді басқа тағатын бұйым, және де кесте үлгісінде тоқылған мата, қайшы, және мынандай түрлі түсті әшекей тастар қажет болады. Ал тәждің екінші қазақ үлгісіндегі нұсқасына дәл осы құралдар пайдаланылады, тек біз кестелі матаның орнын мынандай қошқар мүйіз оюымен ауыстырамыз. Олай болса, іске кірісейік. Мінекей бізде екі түрлі тәж пайда болды. Бұл бұйымдарды біз тойларда немесе мерекелік кештерде өзіміздің сәнді киімдерімізбен үйлестіріп тағуға болады. Құрметті көрермендер, біз керек кеңес айдарының келесі санында сіздер үшін тағы да кәдеге жарайтын бұйымдарды жасап үйренетін боламыз. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Әдетте өнер мен ғылымда шегара жоқ деп жатамыз ғой. Әрине, өйткен олар адамзаттың игілігіне қызмет етеді. Мысалы, 2014 жылы химия саласы бойынша құнды сыйлық америкалық профессорлар Эрик Берцик пен Уильям Мернер және неміс ғалымы Штефан Хел атты үш ғалымға тағайындалғаны бәріміздің есімізде. Олар оптикалық микроскоптағы кедергілерді жойып, тірі клеткалардың молекулаларын көруге жол ашты. Ерлан, өмірде әрбір секунд сайын қаншама жаңалықтар, адам таңғалатын оқиғалар орын алады. Ол рас, біздің әріптестеріміздің де тартымды әрі қызықты жаңалықтары бар екен, ендеше әріптестеріміздің бейне сюжетіне назар аударыңыздар. Азов теңізінің жағалауындағы Эйка қаласында әуедегі күрес шеберін анықтауда арнай жарыс өтті. Бақ сынауға Белоруссия, Қытай, Пәкістан, Мысыр, Венесуэла мен Ресейден командалар арнайы қатысты. Жарысқа керекті техника мен жарақтарды спортшыларға ұйымдастырушылар ұсынды. Тек Қытай командасы ғана өз көлігі мен автоматтарын ала келіпті. Ойын тәртібі бойынша командалар кедергілерден сүрінбей өтіп, қарсыластарының тікұшақтарын талқандауы тиіс. Еске салсақ, ерекше сайыс халықаралық әскери ойындар шеңберінде ұйымдастырылған. Биыл мұндай шара әскери олимпиада түрінде алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Басты рөлде Брэд Питт пен Анджелина Джоли ойнаған «Лазурный берег» кинокартинасы жарыққа шығысымен қырағы көрермен өз бағасын беріп үлгерді. Европалық классикалық үлгіде түсірілген мелодрамада Джоли биші қыздың, ал Питт америкалық жазушының рөлін сомдайды. Сценарий бойынша жұлдызды жұп Францияда саяхаттап жүреді. Ерлі зайыптылар арасында келеңсіз жағдай туындап, бір-бірінен алшақтай бастайды. Дегенмен шытырман сюжет желісі бойынша ерлі зайыптылар жаңа адамдармен болған таныстықтан кейін сабырға келіп татуласады. Режиссер, сценарий авторы әрі фильмнің продюсері болған Джолидің айтуынша, туындыны өмірдегі шын күйеуі Брэд Питтпен ойнау оңайға түспеген. Брэд Питт пен Анджелина Джоли соңғы рет 2004 жылы «Мистер және Миссис Смит» картинасына бірге түскен болатын. «Лазурный берег» картинасына дейін Джоли «На краю крови и меда» және «Несламленный» секілді картиналарға режиссерлік етіп, оның жұмысына киносыншылар тарапынан оң баға берілді. Джолидің жаңа картинасының тұсаукесері биыл 13 қарашаға белгіленіп отыр.
Міне тағы бір жаңа күн басталды. Әрбір күннің адамға сыйлар несібесі ырыздығы болады. Сондықтан әрбір атқан таңымыз елімізді ырыс берекесінен айырмасын дейміз. Біздің таңғы жүздесуіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болайық ағайын.